Бір күні Аллаһтың елшісі саллаллаху алейхи уассалам әйелдерге байланысты былай деді: Сіздердің әрбіріңіз бақытты емессіздер ме? Күйеулеріңізден құрсақ көтерсеңіздер, ал күйеуі оған разы болса, егер осылай етсеңіздер, ол әйелдің аяғы ауыр болған әрбір күніне күні бойы ораза ұстап, түнімен намаз оқып шығушының сауабындай сауап жазылады. Босанар уақыты жақындап, қиналған уақытта аспандағы періштелердің өзі де Аллаһтың ол әйел үшін қандай сый-сияпат әзірлегенінен бейхабар болады. Дүниеге нәресте әкеліп, көкірегіндегі сүтімен баласын емізген әрбір сәті үшін де Аллаһтың сол әйел үшін дайындалған сыйлығын алады. Нәресте түнімен жылап, анасына ұйқы бермей, ал анасы түні бойы баланы жұбатып, емізіп шыққандығы үшін Аллаһ жолында 70 құлды азат еткендей сауапқа ие болады. Сіздер менің қандай әйелдер жайында сөз жүргізгенімді білесіздер ме? Олар Аллаһқа мойынсұнушы, күйеулеріне бағынып, айтқанынан шықпаушы, әрі істеген жақсылықтарын тез арада ұмытушы әйелдер.